Сәлеметсіздер, біліп жүремінің көрермендері және біліп жүремінің жазылушылары. Бірінші, киви деген не деген сұрақ туындауы мүмкін. Жалпы киви деген сіздің кәдімгі банкомат карточкаңыз болады ғой. Ол банкомат карточкаңызбен сіз наличка алып, бір зат төлей аласыз. Жалпы наличке қолма-қол ақша алғаннан кейін сіз барлығын сол ақшамен сатып ала аласыз. Бірақ киви кошелек дәл сондай. Бірақ сіздің телефон номеріңіз киви кошелек болады. Яғни интернетте төлем жасай аласыз, бірдеме сатып ала аласыз, тіпті ойыннан бірдеме емес, қазір интернетте барлығын сатып алуға болады. Бірақ сақ болыңыздар, ешқашан алдын ала ақша бермеңіздер, яғни алданып қалмаңыздар. Киви компаниясы сөйтіп айтады. Бұл сіздің көріп отырғаныңыз терминал. Терминал енді көрейік, мына ортасында киви кошелек дегенді басамыз. 10,000-нан бастап комиссиясыз, яғни 10,000-ға дейін комиссия бар, 2%. Ортасына басамыз киви кошелек. Одан кейін қайтып айтайын, мен ортасына басасыздар, яғни ортасына басасыздар, одан кейін загрузка жүреді. Загрузкадан кейін мен пополнить кошелек деген бар. Мен пополнить кошелек. Кивиде сіздің телефон номеріңіз тіркелу керек, ешқашан ұмытпаңыздар. Сіздің телефон номеріңіз сол банкомат карточкада алдыңғы цифрасы болады ғой. Дәл сол сіздің телефон номеріңіз сол банкоматыңыз цифрасы десем болады. Яғни сіздің кивиіңіздің номері қандай десе, тіркеген кивиіңіздің номерін бересіздер. Қазір алда сұрақ болуы мүмкін, кивиді қалай тіркейді, қалай жібереді деген, ол сұрақтарға барлығына жауап бар, біліп жүремін де. Сонымен пополнить кошелек дейсіздер, пополнить кошелек басқаннан кейін осы жерге телефон номеріңізді жазасыздар. 7 цифрасын жазбайсыздар, плюс 8 деп жазбайсыздар, тек қана кодты жазасыздар. Міне, кодты жазасыздар. Одан 8775 8778, яғни тіркеген киви номеріңізді жазасыз, осы жерге цифрасын жазасыздар. Қателесіп кетпеңіздер, бірнеше рет ерінбей қараңыздар, себебі қателесіп кетсеңіз оны ақшаны қайтарып алу кішкене ұзақ уақыт болады, және кішкене уақыттар кетеді. Сондықтан соғанда үлкен мән беріңіздер. Келесі, кодын жаздық, цифрасын жаздық, одан кейін жазғаннан кейін далее деген шығады. Далее-ні басамыз, далее-ні басқаннан кейін күтеміз, тексереміз. Жоғарғы жағында бана айттым, қателесіп кетпеңіздер, не де болса тексеріңіздер деп. Сондықтан верно дейсіздер, немесе исправить, қате болса. Бәрі дұрыс болғаннан кейін верноны басасыздар. Қосымша пікір жазып кетуге болады. Ол мысалы, сіз бір адамға жібердіңіздер, қосымша комментарий жазып кетесіздер. Мысалы, есіміңіз мысалы Асаннан, немесе осындайдан, бәленше түгіншеден деген сияқты. Яғни ол бірден біледі, себебі кейбіреулер болады, ақша бірінен соң бір келіп жатады, кімнен келген білмей қалады. Сондықтан комментарий деген сол, яғни оған келгеннен кейін ақша ол комментарий дегенді көрсетіліп тұрады, сіздің жазғаныңызды көріп тұрады. Өзіңізге жіберсеңіз де сіз көре аласыздар. Далее басасыздар, немесе жазбауға да болады, айтпақшы, комментарийді. Внесено де наличка 200-ден бастап салынады. Внесено да цифрасы тұрады. К зачислению қанша салдыңыз сол тұрады. К зачислению деген 10,000-ға дейін комиссия бар, соны айтып кетейін. Внесено деген қанша наличка салдыңыз, к зачислению деген ол комиссиямен комиссияны қосқанда қанша шотыңызға түседі деген. Мысалы 200 салсаңыз, сол 180 теңге кивиіңізге түседі. 2% ол комиссия бар. Міне, комиссиясы қанша екенде көрініп тұрады. 10,000-нан аса наличка салсаңыз қолма-қол, онда комиссия жоқ деген сөз, яғни 0%. Жоғарыда көрдіңіздер, 226,000-нан аса ақша салмайсыздар. Енді ол көбісі 200,000-нан көбісі сала бермейді. Сонымен ақша салғаннан кейін болды, басасыздар оплатить деген шығады, болды. Сіздер түсінді деген ойдамын. Келесі танысатыныз. Кивиде басқа сұрақ болуы мүмкін, қалай толтырады деген сұрақтар болуы мүмкін, соны айтып кетейін. Видеоға кіресіздер, мына плейлистте киви деген плейлист бар, яғни былай айтқанда папка.
міне киви кошелек, міне осы жерде сұрақтарыңызға жауап таба аласыз. Бұл оператор міне киви кошелекті қалай тіркейді, рубльді теңгеге қалай аударады, киви кошелектен ақша қалай алады, 1% жалпы кивиге арналған видеоларды осы жерден таба аласыз. Және экранды да сіз көріп отырсыздар. Сіздермен болған біліп жүремін, біліп жүремінге жазыламыз, осы видеоға лайк басамыз, біліп жүремінді достарыңызға айта жүріңіздер.